Біз ба? Иә. Қыздар, мынау қазір ғана түсірген видео емес па? Сонда бізден қайталап жүр, сендердің двойниктарың ол, қыздар. Сонда жаңағы камерадағы адам менің де двойнигім. Ойнаймыз, кеттік. Ей, Аяла, Динас келіп жатыр. Аяла, Динас, ей, сендер кімсіңдер? Мына қыздар болды ма екен? Киініп видео түсіруім керек. Аяла, Динас, кәні. О, молодцы, қыздар, әдемі болып киініп алыпсыңдар. Енді кеттік, видео түсірейік та. Видео түсіреміз. Вау, прям модель уже сендер. Модельге қатысқаннан всегда сөйтіп көрсететін болыпсыңдар. Қыздар, қандай видео түсіретін едік? Тығылмашақ қой. А, иә, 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 мә, тығылмашақ қызық болайын деп тұр, иә. Видео түсірейін жатырмыз, иә. Иә, короче, кеттік, давайте бірінші этаждан бастаймыз тығылмашақты. Давай, кім? Давай, онда видео. Давай, кеттік. Иә, сөйтіп жағайық тез тез. Давайте тығылмашақ түсіреміз да, сосын Ютубтағы өзіміздің бұрынғы видеоларды қарап отырамыз. Бірақ мен бірінші видеоны түсіргеннен кейін монтаждап бітуім керек, хорошо? Давайте, кеттік. 2,000 years later. Видео бітті енді. Соғы ема, наконец-то. Че-то ұзақ ойнадық, иә, тығылмашақ, бірақ қызық, иә. Не, достарымызға да ұнайды деген ойдамын. Видеоны ертең монтаждап сала саламын, иә. Ертең ба? Иә, ертең сала саламын. Қазір давайте демаламыз. Қазір жаңа біз телевизор көреміз деген едік қой, соны көрейік, давайте, давайте. Дилаяны көреміз, иә? Иә, өзіміздің видеоларымызды көреміз. Не түсіргенбіз? Қызық қой біздің видеоларымыз. Давайте, машина, Динас, таба бер, мен отыра беремін. Так. Қандай видеолар бар? Ей, Желе, жаңағы, ей, мынау қандай видео? Ей, қыздар, жоқ, қыздар, мен жаңа айттым ғой, енді ертең монтаждап, ертең саламын деп. Мына біз ба? Иә. Қыздар, мынау қазір ғана түсірген видео емес па? Өлі. Және Өлі, уже қуама. Или кім салды? Жоқ, ей, қыздар, көрдіңдер ғой, қазір ғана видеоны түсіріп бітірдік қой. Сондай еді, иә. Тура Аяладікі. Қуама. Или басқа біреу салды Басып ма? көрші және басып көрші видео. Өлі, Аяла, Динас, қарасаңдаршы, мен тура осылай сендерді іздедім ғой жаңа видеоға түсірген кезде. Ей, жаңа сен. Қыздар, немене бәле? Жоқ, мен вообще салмадым, қыздар, шынымен айтамын. Или, может, ағама біреу салып жатқан жоқ па? Жоқ, қараса, телефон ана жерде тұр ғой, жерде тұр ғой. Оны біз қазір түсіріп біттік. Немене бәле? Еще қарасай, тура өйстіп жүріп, біз тура өйстіп қара видео түсірдік. Өлі, қуады, короче, анау что-то подозрительно, иә. Мақұл, қоя бер. Алып қойшы да. Не көреміз? Давайте онда Дильназ, Аяланы көре саламыз, басқа видеоларын көрейікші. Мә, біздің видеоларымыз қатты ұнайды ше, қыздар. Маған. Сендерге ең қатты ұнайтын видео қайсысы? Маған мынау. А, бұл қандай видео? 24 сағат столдың астында. Короче, давайте көріп отыра берейік. Біздің жаңа видеомыз шыққан ғой, пикник деген, иә? Иә. Жақында анау. Кән, вот жақында ғана шықты ема. Осыны көрейік болмаса. Иә, давай, пикник болды. Кән, вау. Біз модельге бардық. Пикнигіміз жалғасып жатыр, қыздар, қалай? Қыздар, вкусняшки жеп келеміз ба, сосын видеоны жалғастырамыз, иә? Кеттік кухняға. Не жегілерің келіп жатыр? Үйде пирог бар, шоколадный. Давайте әрбір жейміз, иә. Су алып алайық, ана үйде глиссе бар, кофе, бәрін алып алайық. Это банан. Мен блинчик жеймін. Давай, сен андай вафли, блинчики, бәрін жейік. Банан, барлығын. Ана Иә. жақта осыларды жеп көреміз, иә? Иә. Өзіміздің киномыз. Қыздар, жаңа тығылмашақты сендер бірақ қатты тығылдыңдар ғой. Мен даже даланы іздедім ғой. Далада видео түсіріп қорқып кеттім ше. Камера. Сіздің аяғыңыз табылды. Ей, ей, кім жүр далада? Қыздар, мынау кім? Аяла, камера. Где тұршы, біз көріп жатсақ, кім мынау? Далада кім жүр, Дильназ? Аяла. Ема, қыздар. Жаня? Ау, Тура саған ұқсайды ғой. Соға, Аяла, Дильназ, кім мынау? Көрдің ба, шынымен Жаня, қарасай, ұқсайды ғой. Жаня, мына жақта да біреулер видео түсіріп жатыр ғой. Қарасай, қарасай. Иә, Аяла, ана Жаня емес па? Жаня, мынау сен ғой, иә? Дильназ, бірақ мен сенің алдыңда тұрмын ғой. Сен Кім бұл мынау? Және сен подругаң бар ма? Кім бұл мынау? И еще және осылай тура өйстіп іздеген. Сол ғой, қыздар, бірақ мен бұлай бір сағат бұрын түсіріп қойған едім ғой. Қыздар, үйге кіріп жатыр. Үйге кіріп бара жатыр. Ана үйге кіріп бара жатыр. Ана үйге кіріп кетті ғой, келіп тез көрейікші. Кім бұл, сенің досың ба? Кім мынау, білмеймін ғой. Танымайсың ба? Қарасай, тура мен түсірген уақытта, тура мен кірген уақытта. Үйден қайталап жатыр ма? Қаны, қарасай, жаңа ғана мына видео түсіріп жүрді ғой, иә, камерадан қараған кезде. Және еще сен солай солай іздеп жүрдің, иә, бізді. Иә, бірақ жаңа болды ғой бұл, неге тағы да қайталанып жатыр? Бірақ мен оны өз көзіммен көрдім. Немене, бәле? Кәдімгі баланы бір көрейікші. Ей, кім жүрді жаңа? Саған ұқсайтын. Бля, сондай жоқ қой менде достар. Не болып жатыр, қазір? Үйге кіріп кетпесін. Ей, жаңағы видео, ей, ютубты көрейік та. Жаңа ютуб салып кеткен еді ғой, содан, может, жаңағы іздеген видеомды да салып жіберген шығар мына менің двойнигім. Кеттік. Че, давайте мен телефоннан көре салайық та сіз. Ая, Диназ, мынаны қарасаңдаршы, мына ютубтағы видео ғой. Сен маған өйстіп іздедің ба? Иә, камерадан көрдің ғой, камерадағы адам жаңа өйстіп жүрді ғой, иә. Қарасай, бассейнде жүрді. Қарасай, қазір мына адам машинаға барайын дейді, қара, бірақ бармай қалады. Мен есімде, екеуміз камера көргенде сөйтіп жүрді ғой тура, иә. Сол ғой, мен де қарадым ғой камерадан, қыздар. Еще сен ана жақта бассейнді ұстап, ол да соны ұстап көрді, иә. Қыздар, бірақтан жаңағы видеоны мен әлі монтаждаған да жоқпын, ютубқа салған жоқпын. Қалайша ол қайталанып, еще біз оны камерадан көрдік, иә? Сен қайталап жатыр ма бірақ? Не болып жатыр? Ол біздің видеомыздан қайталап жатыр, бірақ біз оны салмадық қой. Кім қай Кім ол? Жоқ, Және сол жаңа ғой. көрген адам. Қайталап жатқан кім ол? И то үйіміз бірдей. Еще Диляяға салады. Или біреулер біздің аккаунтқа кіріп алған ба, немене, бәле? Еще олар, короче, бөтен адамдар бізден бұрын видеоны салып жатыр. Иә. Қалай салады олар, айтыңдаршы. Басқа елден келіп жатыр ма? Или біз не түсіріп жатқанымызды көріп отыра ма? Сол ғой, білмеймін. Бірақ біз андан салмасақ, қалай көреді ол? Сол ғой, қыздар, бірдеңе істеуіміз керек онда. Давайте оны бір бәле қылып тексереміз қазір. Ей, короче, бізде, ей, тоқта, біз бірге отырыңдар, қыздар. Короче, бізді естіп қоймас үшін сол двойниктарымыз, біз қазір бірдеңе жасаймыз да, сосын Диляяға, Диляя аккаунтқа, ютубтағы қайтадан кіреміз. Олар тура біз жасағанды біз қарағаннан бұрын салып қоюы мүмкін ютубқа, иә. Көреміз ба? Короче, қазір не істейміз? Бір қимыл жасайық та. Давайте типа видео түсіріп жатқан сияқты істейміз. Сол ютубтан шығатын шығар, может. Бірақ олар көріп тұра ма, қалай істейді, мен соны түсінбей жатырмын. Кім көреді, тем более? Кімді айтып жатырмыз біз? Кім туралы айтып жатыр? Қазір олар бізді естіп. Біз давайте бірдеңе, короче, типа видео бастаймын мен. Давайте мен кезде тұрамын да, мен жан жақты көріп жүремін. Сендер мына телефонды алып Өтірік сәлем достар деп өтірік жазасың. Жоқ, мына телефонды алып, иә, сәлем достар деп екеулерің тез видео түсіріңдер бақ па. Мен барып полный даланы бәрін тексеріп келемін. Давайте, қыздар, влог бастаңдар бақ ма, бірақ еш жаққа салмаңдар, чтоб аналар бірінші салып қоя ма, көреміз. Давайте, барыңдар. Че то қорқып жатырмын мен, даланы барып бір тексеріп келмесем. Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Достар, бүгін біз Аяла екеуміз түсіретін боламыз. Иә, влог түсіреміз. Иә, қазір Аяла екеуміз телевизор көрейін деп жатырмыз, иә, Аяла? Міне, Иә. Қазір біз не істейміз, соның барлығын Видеоны түсірдіңдер ма? Түсіріп болдық. Енді тоқта, сәл күтейік та. А, жоқ, или күтпей, давайте сразу Диляя аккаунтқа кірші нас телефоннан. Олар қазір видео салса, таң қаламын таза, ема. Анда отырған шығар или призрак болып бізге қарап отыр ма? Мен білмеймін, полный тексеріп шықтым. Новый видео шықты ма, Динас? Қанша минут бұрын, қанша минут бұрын шықты видео? Кәні, кәні. Тура түсірдік, иә, Аяла? Иә. Ей, мына бұрынғы видеоларың емес пе? Жоқ, біз қазір ғана тура түсірдік. Шашым фиолет жақында ғана бояттым. Болды. Сонда қазір ғана ютубқа шыққан видео ма бұл? Иә, біз қазір ғана түсірдік, иә, тура. Иә, түсірдік. Сөйтіп. Сонда бізден қайталап жүр сендердің двойниктарың ол, қыздар. Сонда жаңағы камерадағы адам менің де двойнигім. Сонда біз Сонда біздің, может, біздің семьяда полный двойник бар, тек үшеумізде ғана емес. Мә, оны бірақ қалай тексереміз? Білмеймін сол. Оны үйге біз қазір үйде үшеуміз ғанамыз ғой ше. Сондықтан мамалар, папалар барлығы келсін, сол кезде оларға бәрін айтып береміз, хорошо? Оларды да тексереміз. Мә, бұл жаңалық болды. Или қыздар оған тыныш қарап, мән бермей ақ қояйын десек те, ту. Ей, кімнің дауысы шығып жатыр? Мен дауысым ұқсайды. Ей, реально сенің дауысың ұқсайды. А, иә, шынымен. Ей, Аяла, сенің де дауысың шығып жатыр. Су ішіп жатыр ма, иә? Біреу Дилназ дейді ғой. Қай жақтан шығып жатыр? Жібер жақтан. Ей, кухнядан шығып жатқан сияқты. Ей, кухняда. Үйде үшеумізден басқа ешкім жоқ қой. Кім дауыс шығып жатыр? Үйге біреу кірді. Ей, тоқтаңдар, қыздар, кеттік, давайте жайлап көрейік. Аңдаймыз, аңдаймыз. Не істейсің? Или Дилназ. ютубтағы бір видео қосылып кеткен жоқ па? Ей, тоқта, Ой, тоқта. бірақ та жоқ. Қыздар, жайлап барайық, хорошо? Кім дауыс? Ей, тоқта, бұл точно видео емес. Иә. Ей, Аяла, сенің дауысың шығып жатыр. Дилназ дейді ғой. Тоқта, тоқта, тыныш көрейік. Ей, тоқтаңдар, қыздар. Кім бар мына жақта? Ей, Аяла, тыныш, тыныш. Кеттік енді, кеттік, банан жеймін. Енді мен су ішіп алайыншы. Ей, Аяла, Динас. Аяла, Динас, көріп тұрсыңдар ма? Я, сендер жүрсіңдер ғой, Аяла, Динас. Ей, Аяла, Динас, көрдіңдер ма? Көрдім. Или Мен жүрмін ғой ана жақта. Тоқташы, біз точно дұрыс қарадық па? Оян. Және мен Ей, Аяла, Динас, тоқтаңдаршы. Тек мен емес қой, я оны көрген. Сендер де көріп тұрсыңдар ма? Ана жақта сендердің двойниктерің жүр ғой. Еще мен банан жесем. Той, ей, тоқта. Что-то знакомый, не, момент болды, иә? Жаңа да сендер тура солай банан жеген жоқсыңдар. Жаңадан бері осы бізді аңдып жүр екен ғой, иә? Жоқ, аңдып. Тоқта, аңдық емес. Сендердің двойниктерің бізден қайталайтын адам болып пайда болған. Кән, қыздар, көрейікші. Так, қыздар, тыныш, тоқтаңдар. Ема, көрдіңдер ма? Бәрін істеп жатыр. Комнатамызға барып дейміз, кеттік. Ей, Аяла, Динас келіп жатыр. Комнатамызға барамыз. Аяла, Динас. Ей, сендер кімсіңдер?